Сонымен тағы бір оқу жылы аяқталды. Облыста жалпы 480 мектепте салтанатты жиын өтті. Демек, 11 мыңнан аса жас түлек үлкен өмірге қанат қақты. Бітіруші түлектер арасында 490 оқушы алтын белгіге төсбелгісіне үміткер. Соңғы қоңырау сыңғырын естіп, жүректері дүрсіл қаққан түлектердің жиынынан Ардақ Сапиолла. Бұл сәт ұстаздар мен оқушылардың оқу жылын қорытындылап, жыл бойы жеткен жетістіктерін атап алғыс білдіретін айрықша күн. Ал мектеп бітірген жас түлектер толқу мен қуаныш сезімі қатар бастан кешіп, өмірге қанат қағады, қалаған мамандығына бет бұрады. Бүгін көңіл күйім өте жақсы, мектепті бітіріп жатырмыз. Енді мен болашақта заң саласына түсіп, заң саласында жұмыс істегім келеді. Осы мектепті жоғары деңгейде аяқтадым. Тараз қалалық номері 38-ші орта мектебінде биыл 45 оқушы жас түлек атанса, 168 оқушы 10-ші сыныпты тәмамдап отыр. Мектеп оқушылары оқу жылын жоғары жетістіктерімен аяқтауда. Оның ішіне білім бәйгесімен, спорттық сайыстарда өңір намысын қорғап топ жарған. Қоңырау іс-шарасы өтті. Біздің түлектерімізді үлкен жолға шығарып салып жатырмыз. Біздің биылғы мектебіміздің жетістіктері де өте көп. Екі оқушымыз оқу жылы бітпей жатып, Ресейдегі Томск қаласындағы университетке гранттарын алып қойды 100%. Қалғандары қазір ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысып, жақсы нәтиже көрсетеді деген үміттеміз. Айта кетейік, бұл білім мекемесінде 1800-ге жуық оқушы білім алуда. Ал пандемия кезінде жіберілген оқушылардың біліміндегі олқылықтың орнын толтыру үшін жазғы мектеп жұмыс жасайды. Сондай-ақ балалар лагері де ұйымдастырылмақ. Биылғы оқу жылының соңы 26 мамыр мен 17 маусым аралығында мектебімізде қорытынды аттестаттау емтихандары өткізіледі және жазғы мектеп өткізіледі. 9-ші сыныпты 109 оқушы аяқтап отыр, 1-ші сыныпты 168 оқушы аяқтап отыр. Ардақ Сапиулла, Ермек Асаубаев, Жамбыл Ньюс.